2009 жылы Сайрам Өгем шатқалында шекарашылары мінген тікұшақ апатқа ұшырап, он адам қаза тапқан еді. Бұл еліміз үшін орны толмас қайғы болды. Марқұм болған шекарашылардың туған туыстары Абай саябағына жиналып, құрбандарды еске алды. Зардап шеккендердің жақындары мұндай шекаралардың маңызды екенін айтты. Жарым жолдас Серкали Алтынбетұлы осы неде 2009 жылы 8 қыркүйекте ұшақ апатынан қаза тапқан. Жарымыз, бір олымыз қалды артында, ол кезде 2 айлық еді, қазір 15 жасқа толды, Аллаға шүкір. Студент біз колледжде, осы елеп ескеріп, бізді осында 15 жылдық болып атыр биыл, соған шақырып атқандарын осы шекарашыларға үлкен рахметімізді айтамыз. Ерлан Махмотов сол бір қайғылы оқиғадан аман қалған шекарашылардың бірі. Сержант ел қауіпсіздігін сақтау жолында жан тәсілім еткен сол кездегі топ мүшелері мен достарын сағынышпен еске алады. Өзіме көп сабақ алдым. Енді біраз уақытқа дейін қиындау болды. Өзіме келе алмай жүрдім. Кейін енді әйтеуір осы қызметтің барысында қызметпен алданып, башылыққа үлкен рахмет, қолдау көрсетіп, олай, ары қарай сіңісіп кеттік, осы қызметтің жалғасы барысында. Айта кетейік, осыдан 15 жыл бұрын Арлан барлау іздеу тобының ұшағы Қазақ-Өзбек шекарасының маңындағы Өгем шатқалында апатқа ұшыраған. Сол уақытта Өзбекстанның шекара қызметінен 6 адам Қазақстанға қарай шекараны заңсыз қиып өтуі мүмкін деген ақпарат ресми тараған еді.